Басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Жыл басынан бері елімізде мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 1253 жоба қарастырылып, оның 600-ден астамы қолға алынды. Бүгін үкімет мүшелері бас қосқан жиында мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің іске асырылу барысы талқыланады. Сондай-ақ Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасының жүзеге асуы да осы үкімет отырысында көтерілмек. Әріптесім Нұрбек Байбосын бізбен тікелей қосылымға әзір. Нұрбек, қандай ақпар біле алдыңыз? Қайырлы күн, Марал. Бүгінгі үкімет отырысының күн тәртібінде екі бірдей мемлекеттік бағдарламаның іске асырылуы талқыланбақ. Олар, яғни 2015-2019 жылдарға арналған Нұрлы жол инфрақұрылымдық даму мемлекеттік бағдарламасының іске асыру барысы мен мемлекеттік жекешелік әріптестік мәселелері. Үкімет отырысы жаңа ғана басталып кетті. Әзірге салаға жауапты ведомство басшыларының осы тұрғыда атқарған жұмыстары баян етілуде. Тағы да айта кетейін, күн тәртібіндегі екінші мәселе бойынша ақпарат бере өтсе, мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында жалпы 3,5 триллион теңгеге 1253 жоба қарастырылған екен. Соның 615-і бойынша келіп шарт жасалған, ол 1,16 триллион теңгені құрайды. Осы жобаның 9-ы республикалық деңгейде, ал қалғаны облыс, яғни жергілікті жерлерде атқаратын жобалар. Ал 1253 жобаның 638-і қазір дайындықта. Оған 1,9 триллион теңге бағытталған. Жобалардың басым бөлігі бұл білім саласы, денсаулық сақтау және де ауыл шаруашылық, менеджмент, спорт салаларын қамтитын көрінеді. Мамандардың пікіріне сүйенсек, бұл мемлекеттік жекешелік әріптестік инвестицияларды арттыруға өзіндік себептері бар. Әрі мынау экономиканың өсуін ынталандыруға да өзінің бір құрал екендігінде айтқым келеді. Әзірге мендегі ақпарат реті осылай. Алдағы уақытта үкіметте айтылған мәселелер бойынша алдағы сағаттарда жаңалықтарды жеткізетін боламын. Марал. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Нұрбек Байбосын. Хабарымызды жалғастырамыз. Қостанай облысында тас жолға жүргізілген жөндеу жұмысының сапасы сын көтермейді. Жаңадан төселген асфальт бір айға жетпей ойылып қалған. Биыл жоба бойынша Қостанай Сарыгөл жолының 27-ші шақырымы орташа жөнделуден өтуі тиіс еді. Бұл үшін қазынадан 1 миллиард 200 миллион теңге бөлінген. Қостанай қаласы мен Сарыкөл ауданына дейінгі аралыққа орташа жөндеу жүргізу 2 жыл бұрын басталған. Осы уақытқа дейін 100 шақырымға жуығы тегістелді. Соның биыл жөнделеген 21 шақырымнан ақау шығып отыр. Осы жолдың жөнделуін 10 жыл күттік. Ал оның сиқымынау. Әр шақырым сайын 10-15 шұқыр бар. Не деген жауапсыздық? Елдің ақшасын осылай ысырап етуге бола ма? Анаңыз істеп атқанда мен тоқтап сұрадым мына жігіттерден. Мынау жол қалай, по какой технологии делается деп. Маған жігіттер айтты, евростандарт деп. Қайдағы евростандарт, уже мына салынған асфальт міне мынау. Уже ватка салып атыр уже. Жүргізушілер осылай деп дабыл қаққан соң тапсырыс беруші жақ комиссия құрып тексеру жүргізген. Мамандар жұмыс сапасына орайының қолайсыздық әсер еткен деп отыр. Айтуларынша толассыз жауған жаңбыр топырақты ылғалдандырып босатып жіберген. Сол жұмыстар қабылданған жоқ. Комиссия құрылды. Центр качествен бірге шығып, сол бәрі дефектілерді актылай шығардық. 25-ші қазаға шейін мердігер өз есебінен жөндеді. Яғни мердігер жаланы жаңбырға жауып, жауапкершіліктен құтылмайды. Кепілдік мерзімі біткенше кемшіліктің бәрін жоюға міндеттеледі. Данияр Султан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Петропавлдың шеткі аудандарының тұрғындары бірнеше жылдан бері жол азабын тартып келеді. Қалар кезінде тұрып жатқан халық әсіресе көктем күз айларында етікпен саз кешіп жүруге мәжбүр. Әбден қиналған әлеует жолға тым болмаса қиыршық тас төсеп берсе деген тілектерін білдіріп отыр. Өйткені ми батпаққа айналған көшелерге жедел жәрдем де аттап баспайды екен. Самат Қайырденұлы сабақтасын. Дорога ужасная у нас. Ездить невозможно. Петропавл қаласының тұрғыны Евгений бухгалтер үйіне айналма жолмен қатынауға мәжбір. Өйткені 8-ші наурыз көшесіндегі жолдың сапасы сын көтермейді. Кей учаскеден көлік түгілі аяқ алып жүрудің өзі қиын. Көшенің қақ ортасынан жол аяқталып қалады. Бұл жерден өту мүмкін емес қой. Әкімдіктен көмек болмаған соң тұрғындар өздерінше құрылыс материалдарын тасып жөндегендей болады. Бірақ батпақ болған соң нәтиже жоқ. Тұрғындардың жол азабын тартып келе жатқанына 10 жылдай уақыт болған. Тіпті ауыр техникалар жүріп, кей жерде одан бетер езіп жіберген. Салдарынан таксимен жедел жәрдем қызметін шақыртудың өзі мұң дейді халық.
Она вся колесами провалилась. Жедел жәрдем қызметі көлігінің төрт дөңгелегі сазға батып, техника асылып қалған кездерде болды. Осы маңдағы көршілермен итеріп, әзер дегенде шығарған едік. Содан бері әсіресе күз көктем айларында оларды шақырту қиын. Тұрғындар проблеманың шешімінізде бармаған жеріміз баспаған тауымыз қалмады деп отыр. Акиматқа барат барған жағдайда білмейім, не жағдай жүріп атқанын, қандай жағдай жүріп атқан, істейміз деп шығарып салады, ол істелмей жатады, өтірік сөз деген көп, өтірік уәде береді, барлығын нетеді, ән істейін деп атырмыз, мін істейін деп атырмыз деп шығарып салады. Кей уақытта надайда кетіп, бара берсең, әйбес келе бермеңдерсін деп құпта шығатын кездері бар. Жауаптылар аталған көшеде жөндеу жұмыстарын келер жылы бастаймыз деп тағы да уәде берді. 8 марта улица есть у нас в плане. 8-ші Наурыз көшесіндегі жолды біз 2020 жыл жөндеуді жоспарлап отырмыз. Өйткені биылға бөлінген қаржы толығымен игерілді. Сәтін салса, мамыр айында жұмыстар басталатын болады. Петропавл қаласындағы жолдардың жалпы ұзындығы 365 шақырымды құрайды, ал оның 30% жөндеуді қажет етеді. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Шығыс Қазақстан облысының Шалғай аудандарына апарар тас жолдар жөндеуден өтіп, іске қосылып жатыр. Бұған әсіресе Қытаймен шекарадағы Жетіарал ауылының тұрғындары ерекше қуанды. Бұрындары облыс тұрмақ аудан орталығына қатынау мұң еді. Енді міне түйткілдің түйіні тарқап, жолға асфальт төселді. Ойшілік ауылына дейінгі 23 шақырым жолдың 15 шақырымы да орташа жөндеуден өткізілді. Барлығы бұл жұмыстарға Нұрлы жол бағдарламасы арқылы 400 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Ауданда әлеті жөндеуді қажет ететін 154 шақырым жол бар. Олардың мәселесі де біртіндеп шешімін табады дейді жауапты мамандар. Өскеменнен ақжыға дейін келу оңай, 12 шақырым мына ауылға жету өте қиын болатын. Таксилер жүрмейді, жолымыз шұңқыр-шұңқыр. Халықтың арман тілегі мінекей биыл іске асты. Жолымыз тегіс тақтайдай, ауылымыздың орталығына тұңғыш рет асфальттанды бір көшенің. Осы анализамыз. Келесі жылдарға енді ойшілік жолдың қалған учаскесі бар, яғни 4-5 шақырымдай. Оған енді бюджеттік өтінімдер облыстық басқармаға өткізілді, келесі жылдың тізбесіне енгізілді. Енді қаражат республикалық облыстық бюджеттерден бөлінген жағдайда жұмыстар жоспарланатын болады. Биыл Шымкент қаласында 223 шақырым жол жөнделіп жатыр. Бұл шамамен 91 нысанды қамтиды. Осыдан 3 ай бұрын ұлттық жол активтері сапасы орталығының мамандары 18 нысанға 29 тексеріс жұмысын жүргізіп, 700-ден астам техникалық бұзушылық танытқан. Толығырақ тілші материалында. Шымкент қаласындағы жол жөндеу жұмыстарынан биылдың өзінде 721 авторлық және техникалық ереже бұзушылық анықталған. Оның ішінде коммуникациялық желілер орнату мен электр желілеріне арналған бағаналар салу тәртібінде ақаулар көптеп кездескен. Енді жол болғаннан кейін әртүрлі ақаулар. Енді ол көбіне былай енді айтып өткенде, сол 721 ақаудың 20% ол мынау жобалау кезеңдегі проектировщиктің жіберген қателері бойынша. 30% технадзор дейміз, служба инженері. Солардың жұмысқа нең құрайлы қарағанымен 30% сонда ақаулар шыққан. 50% ол енді мердігердің кінәсінен болып табылады. Мұхтар Дүйсенбековтің айтуынша, қала жолдарының сапасына толық қадағалау жүргізу үшін жергілікті қазынадан жылына шамамен 150 миллион теңге бөліну керек. Ал қала аумағына қосылған шағын аудан көшелерін аралап, ондағы жол жөндеу жұмыстарының баяу жүріп жатқанын көрдік. Мәселен, Нұртас шағын аудандағы Құлагер көшесінде жол жөндеу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр деп айтуға келмейді. Бұрын жарықта болмаған көрінеді. Бірақ тұрғындар мұңаймай жұдырықша жұмылып, әр үйден 10 мың теңгеден шығарып, мынадай жарық шамдарын өздері орнатып алған. 10 мың теңгенің ішінде бәрі кірді ғой. Әтір өзі орнатып, бәрін жалғап, осы бір айдай болды свет. Кешке балалар сабақтан келеді, кеш. Соған көше жарық тамаша. Содан бері ұрлықты шамаланды. Жолды жөндеу жұмыстарында неліктен кідіріс пайда болды деген сауалға ресми жауап алу үшін жергілікті әкімдікке барып едік, тағы да кідіріске тап болдық. Тұтқаны көтермеді.
Ештен кеш жақсы демекші сала маманы біздің сауалдарға жақсы дайындалса керек, шамамен жарты сағаттан кейін ғана шықты. Нұртас шағын ауданында бізге негізі жалпы жоба бойынша ойықты 10 көшеміз бар. Нұртас, Ақжайық шағын ауданында. Ағымдағы жылы біз 4 көшесін асфальттап, асфальттау жоспарлап жатырмыз. Негізі ол көшелі ол нысан, жаңа 10 көше бір нысан болып есептеледі бізге күрделі жөндеу. Олардың барлығы 2020 жылға бізде өтпелі нысандар, себебі қаржы толығымен қаралмаған және ойықта бір коммуналдық жүйелер өткізіліп отыр, сол себепті шамал жаңағы жұмыстар кеш жүргізіліп атқан еді. Айта кетейік, қала бойынша тағы 63 көше орташа және 48 көше күрделі жөндеуден өтеді. Оның ішінде 25 көше жыл соңына дейін тапсырылады. Бадам өзен арқылы салынып жатқан 5 көпірдің бірі биыл пайдалануға берілмек. Жалпы жол жөндеу жұмыстарына 8 миллиард 200 миллион теңге көлемінде қаражат қарастырылған. Мейірлан Алтынбек, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкенттен. Жол мәселесі Ақтөбеде де өзекті болып тұр. Тозығы жетіп, шұрық тесігі көбейген жол жағдайы аудан тұрғындарынан өзге облыс орталығына жақын орналасқан ауылдықтардың да басты шағымына айналып барады. Мәселен, қала аумағындағы Заречный бір елді мекеннің негізгі көшесі көп жылдан бері жөндеу көрмеген. Салдарынан жаңбырлы күнде көлік түгілі жаяу жүргіншіге де қиын болып тұр. Бұл көшемен күніне ондаған көлік өтеді. Себебі қала іргесінде орналасқан елді мекеннің тірлігі қызу. Тозығы жеткен жол ақтөбеліктер арасында Мұғалжар орман шаруашылығы аталып кеткен тұрғындар алқабына да апарады. Бірақ соңғы кездері шұрық тесігі көбейіп, көліктің де жүргіншінің де жүруі қиындай түскен. Мен білген 4-5 жыл мен білемін осы жақты. Қадоқ кетеді ғой, қадоқ. Сәлкілді ана жерді вообще бұтшы болады. Қазып қойды, әлі істемей жатыр. Қанша болды қазып қойғанда? Қысы күні әсіресе, балдар сабаққа барған кезде, неден базардың продукты әкелеміз ғой таксимен, жүрмейді біле қарап қысы күндері, жол жаман деп. Жаманға көріп тұрса, машина болса да жаман, шұру қиын, жеңіл машиналар. Ауылдағы жолдың жағдайын жиі айтып, шағымданып жүрген тұрғындардың бірі Ерман Тасқожин. 70 жасқа таяған қарт басты көшеге күрделі жөндеу керек дейді. Себебі әр жылдары жүргізілген жеңіл-желпі жұмыстардың сапасыз болғанын айтады. Ал осыдан бірер апта бұрын басталған кезекті ағымдағы жөндеу тұрғындардың көңілін қуантқан. Алайда іс көпке ұзамай мүлде аяқсыз қалған. Мен келгелі 10 жылда мына бірінші рет мына жамшы ремонт жасап жатқанына. Онда жаңбыр күні келіп бастайды, су кеппейді, сонымен жүреді. Осыдан 4 жыл бұрын ноябрьде мен ұмытпасам күн аяз болған кезде келіп осы жерді асфальттады. Асфальттағанда да бір беткі слойын істемей кетті. Ол жол бір жылға шыдаған жоқ. Ұшып ойылып жүруден қалды. Тұрғындардың шағымы жауапты мекемелерге де жеткен. Бірақ таяу уақытта мәселенің шешімін табар сыңайы байқалмайды. Өйткені жолды түзеуге қатысты қажетті жобалық сметалық құжаттама тек келер жылы ғана дайындалмақ. Содан кейін ғана нақты іс қолға алынады. Онда да қаржы бөлінсе ғана. Мамандар шығып, барлығын санап, мүмкін ояқтан халық санын ескере отырып, ояқта жаңағы көлік қарқындылығы көбеюі мүмкін, соған байланысты мүмкін ол жолды біздер кеңейтеміз бе? Елде болмаса сол жол, бар жолдың өзін тек қайттан күрделі жөндеуден өткіземіз. Оны қазір қаншаға шығады, қандай көлемде жасалатын, оны қазір дөп басып айту қиын болады. Жалпылай айғанда биыл қала аумағындағы бірнеше елді мекендер мен шағын аудандарда жол салу және қайта жаңғырту мақсатында 4 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Оның арасында соңғы жылдары пайда болған Батыс 2, Нұр Ақтөбе қалашықтары да бар. Бірақ қала әкімдігіне қарасты жауапты мекеме мамандары ауылдық жерлердегі жолдарға да алдағы уақытта көңіл бөлінетінін айтады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Хабар 24, Ақтөбе. 2015 жылдан бері елдегі республикалық маңыздағы бағыттардың 6,8 мың шақырымына жол салу және жөндеу жұмыстары жүргізілді. Меженің 4,4 мың шақырымы биыл орындалды. Нұрлы жол бағдарламасы аясында республикалық маңызға ие 3 мың шақырым автожол салынып, жөндеуден өтті. Бұл Батыс Европа, Батыс Қытай халықаралық дәлізі. Жолдардың 3,8 мың шақырымындағы жұмыстарды 2020 және 2021 жылдар аралығында аяқтау көзделген. Сондай-ақ 2020-2025 жылдар аралығында мемлекеттік бағдарлама аясында республикалық жол желісінің 10 мың шақырымы жөнделмек.
Биыл Елордада орталық 10 және қала сыртындағы 14 көше орташа жөндеуден өтті. Жалпы ұзындығы 20 шақырымға жуық жолды қайта қалпына келтіруге 4 миллиард теңге жұмсалды. Мұның сыртында тағы 7 тұрғын үй алабының инфрақұрылым желілерін толық жаңғыртып жатыр. Биыл Елорданың орталық 10 көшесі жөнделді. Жалпы ұзындығы 13 шақырым жолға жаңа асфальт төселді. Қалаға қарасты елді мекендерге де жөндеу жұмыстары жүргізілді. Биыл бюджеттен жолдарды орташа және ағымдағы жөндеуге 4 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Он орталық көші қайта қалпына келтірілді. Сондай-ақ қала сыртындағы 14 көші жаңғыртылды. Орташа жөндеу көргендердің жалпы ұзындығы 5,8 шақырым. Қала маңындағы елді мекендер үшін тек 5,8 шақырым жолдың жөнделуі аздық етеді. Елордаға қарасты 20 шақты тұрғын үй алабының барын ескерсек, кейбірінің ғана көшелерін талаққа сай деуге болады. Асфальт төселмеген жолдар да бар. Инженерлік желілері де ескіріп тұр. 20 жылдық массив 7 завершены. 20 тұрғын үй алабының 7-і жаңғыртудан өтті. Биыл тағы 7-іне инженерлік желілерді тартып жатырмыз. Оның ішінде жол салу, кәріз жүйесі және ауыз сумен қамту керек. Қалаға қарасты елді мекендерді толық қамтуға қомақты қаржы қажет. Бюджеттен бөлінген ақшаға сай жұмыс істейміз. Көктал 2, Интернационал, Мичурин, Достық, Оңтүстік-Шығыс аудандары және Тілендиев даңғылының бойында жөнді жұмыстары әлі жүріп жатыр. Сондай қаладаға әрі құрылыс жобалары жалғасуда. Мәселен, кіші және үлкен айналма жолдарының кейбір бөліктері жыл соңына дейін пайдалануға беріліп өтейіз. Рауан Мыңбаев, Наурыз Базаров, Хабар 24. Түркияда қазан айынан бастап ақылы жолдардағы тариф қымбаттады. Әр шақырымына қолма-қол төлейтін жүргізушілер енді 20%-ке көп шығынданады. Бұл туралы елдегі меншікті тілшіміз Түркия автомобиль жолдары бас басқармасына сілтеме жасап хабарлайды. Оған сәйкес тарифтік өзгеріс қалааралық жолдар мен көпірлерде тұрақты техникалық қызмет көрсету және жөндеу жұмыстарын жүргізу мақсатында реттелген. Жаңа өзгеріс бойынша жүргізушілер қашықтыққа байланысты теңгеге шаққанда 200-ден 2000-ға дейін ақы төлейтін болды. Сондай-ақ тарифтік өсім Босфор бұғазы көпірлері мен елдегі барлық туннельдерге енгізілді. Соңғы айдың статистикасына сәйкес елдегі инфляция деңгейі 9%-ті құраған. Бұл 2017 жылдан кейінгі ең төменгі көрсеткіш. Сонда да жалақылары өзгермеген жүргізушілердің айтуынша, бұл жағдай көлік тізгіндеушілердің қалтасына салмақ салады. Айта кеткен жөн, Түркияда ақылы жолдар мен көпірлерден жылына ел бюджетіне жергілікті валютамен шамамен 2 миллиард пайда түседі екен. Өзім инженермін, жекеменшік компанияда жұмыс істеймін. Ақылы жолдардың қымбаттауын қолдамаймын. Себебі жалақымыз өсіп жатқан жоқ, ал күн санап қымбаттап жатыр. Өткен айда жанармайдың бағасы көтерілген еді. Енді міне жол. Бұдан былай қала аралық жолдарда қоғамдық көліктерді қолдануыма тура келеді. Жолдардың қауіпсіздігі үшін техникалық қызмет пен жөндеу жұмыстары қажет. Дегенмен, халықтың тұрмыстық жағдайында ескерген жөн, ақылы жолдарды жиі қолданбайтын едім. Осыдан кейін де ақысыз жолдармен жүретін шығарым. Өзге де тақырыптар. Бүгін Жапония өзінің жаңа императорын ұлықтайды. 30 жыл бойы тақта отырған императоры Акихитоның ұлы Нарухито тізгінді өз қолына алмақ. Салтанатты рәсімге елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та қатысады деп жоспарланып отыр. Дәл қазір әріптесім Дархан Әбдуахит бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Дархан, бүгінгі шараның мән маңызы қандай? Я рахмет, Марал. Бүгінгі таққа отыру рәсімі Жапон халқы үшін шын мәнде маңызды оқиға. Себебі император тек елдіктің нышаны ғана емес, император тіл мен ділдің сақшысы, император өткеннің өнегесі, келешектің бағдары. Жалпы императорлық жүйенің 2700 жылдық тарихы бар дейтін болсақ, сол 2700 жылдың ішінде 58 император көзі тірісінде тақтан түскен екен, ал Акихитоның тізгінді өз еркімен тапсыруы енді сол оқиғалардың тізбегін толықтыратын болады. Дәл осындай жағдай 2 ғасыр бұрын болған. Бүгінгі рәсім жайында айтатын болсақ, ұлықтауға әлемнің 170-ден астам елінен делегация келді. Олардың ішінде көптеген мемлекет басшылары бар. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бұған дейінгі император Акихитоны жақсы таниды. Жапонияға жасаған сапарлары кезінде бірнеше мәрте кездескен.
Екел әріптестігінің негізі елбасы мен Акихитаның тұсында қаланды. Бүгінгі күні Қазақстан мен Жапония арасында қарым-қатынасымағын былтыр өзара тауар айналымы 2 миллиард долларға жеткен екен рекордтық меже. Осыдан ақ ынтымақтың әлеуетін аңғаруға болады. Сапар барысында елбасы бірқатар кездесу өткізеді деп жоспарланып отыр. Бұл жайында алдағы бағдарламада хабарлайтын боламыз. Тағы бір айта кететін жайт, бүгінгі рәсім тек император сарайында өтеді. Бұған дейін қаланың негізгі көшелерінің бірінде дәстүрге сай шеру болады. Мыңдаған адам жиналады деп жоспарланған еді. Алайда жақында болған жойқын тайфун бүкіл жоспарды өзгертті. Адамдар өліп, бірнешеуі жарақат алған уақытта салтанатты рәсім өткізіп тойлату әбестік деп санап, парадты кейінге қалдырды. Кеше император сарайындағы соңғы дайындық барысы пысықталды. Жоспарға сәйкес таққа отыру рәсімі жарты сағаттан кейін басталады. Дәстүрге сай жөн жоралғылар жасап болған соң Нарухида жиналған қауымның алдында сөз сөйлейтін болады. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Марал, сөз сізгіні өзіңізде. Рахмет, Дархан. Жапониядан студиямен тікелей байланыста болған әріптесім Дархан Абдуахит. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Елімізде төлем карталарын пайдаланушыларды алдап, ақшасын жымқыратын алаяқтар көбейген. Шоттарыңыздағы қаржыны қалай қорғауға болады? Бұл туралы экономика жаңалықтарының шоушысы Ғазиза Мұхамеджанова айтып береді. Ғазиза, сөз сізгіні өзіңізде. Рахмет, Марал. Я алдымен алаяқтар өзін банк қызметкері ретінде таныстырады. Кейін жеке мәліметтерді алуға тырысады. Бүгде адам сіздің есеп шотыңыз арқылы төлем жүргізбеу үшін бірнеше ережені ескеру қажет. Тақырыпты сәлден соң жалғастырамыз. Соңғы уақытта жеке мәліметтер мен төлем карталарының реквизиттерін тіпті телефон арқылы код пен құпия сөзді заңсыз жинау фактілері көбейген. Сондықтан қазақстандық банктер мен қаржыгерлер қауымдастығы онлайн операциялар кезінде сақ болуға шақырады. Алаяқтардың арбауына түспеу үшін қаржы органдары мына ережелерді ұстану керек дейді. Біріншіден SMS хабарлама арқылы келген кодты ешкімге тіпті банк қызметкерімін деп хабарласқан тұлғаларға айтпаңыз. Екіншіден төлем карталарыңыздың реквизиттері ешкімге айтпаңыз. Сонымен қатар картаңыз туралы деректерді интернетте жарияламаңыз және мессенджерлер арқылы жібермеңіз. Үшіншіден қоңырау күдікті көрінсе, байланысты бірден үзіп, бұл туралы банктік төлем картасының артындағы телефон номеріне хабарлау керек. Карта көптігін қорғаныс қабаты бар, қаражатты қашықтықтан басқаруға мүмкіндік беретін қауіпсіз төлем құралы. Алайда банктің клиентті қорғауы клиенттің жеке мәліметтерін қатаң сақтағанға дейін жүргізілетін ұмытпаңыз. Бұл туралы алаяқтар білет, олар сенімге кіріп, төлем мен аударым жасау үшін картаның реквизиттері мен деректерін білуге тырысады. Сондықтан сақ болыңыздар. Жеке мәліметтеріңізді құпия ұстаңыздар. SMS кодтар сіздің ақшаңыздың кілті. Өзге тақырыптарға ойыссақ, Қазақстанда шай өндірісі 10%-ке қысқарған. Бұл туралы Energyprom агенттігі хабарлайды. 2019 жылдың 7 айында шай мен кофеге деген сұраныстың 73%-тен астамы импортқа тиесілі болды. Отандық өндіріс сұраныстың тек 26.3%-ін құрады. Өндіріс көлемі азайғанымен сатылым көлемі ұлғайған. Биыл ішкі нарықта 31 мың тоннадан астам шай мен кофе сатылған. Сонымен қатар қарашай бағасының шамамен 6%-ке қымбаттағаны байқалады. Өңірлер бойынша жіктесек, ең қымбат шай Алматыда. Ондағы бір келі үнді түйіршіктерінің бағасы 3390 теңге. Қарағандыда шай бір жылда 18%-ке қымбаттап, 3359 теңгеге жеткен. Сондай ақ Қостанай тұрғындары да сүйікті сусынын жоғары бағамен сатып алады. Айта кетейік, Қазақстанға шай негізінен Кения, Үндістан және Ресейден импортталады. Монголияда қазақстандық технология бойынша жұмыс істейтін құны 100 миллион доллар зауыт салынады. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің ақпаратына сәйкес, Қазақстан Монголияға ферросилика-алюминий инновациялық қорытпасының өндірісін жолға қоюға көмектеседі. Тапсырыс беруші монғол тарабы. Жоба 2020-2021 жылдары іске асырылмақ. Кәсіпорынның қуаттылығы жылына 60 мың тонна ферросилика-алюминийді құрайды деп күтілуде. Дайын өнімді Қытайға, Жапонияға және Кореяға жеткізу жоспарланып отыр. Еске сала кетейік, осы айдың басында өткен Қазақстан-Монголия бизнес-форумы кезінде тараптар бірнеше меморандумға қол қойып, ортақ жобаларды іске асыруға келіскен.
Әлемде дербес компьютерлерге деген сұраныс артқан IDC талдау компаниясының деректеріне сай, бұл дүниежүзі бойынша 70 миллион дана ноутбук пен жұмыс компьютерлері жеткізілген. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда шамамен 3%-ке артық. Соңғы 2090-да салада айтарлықтай өсім байқалады. Дербес компьютерлер жеткізушілері арасында Lenovo компаниясы көш бастап тұр. Бұл 3-90-да кәсіпорын 17 миллионнан астам компьютер жақсақтап, нарықтың 24.6% иеленді. 16.18 миллион дана компьютер шығарған HP екінші орында. Технологиялық жарыста Dell Technologies компаниясы үздік үштікке кірді. Олар 12 миллионнан астам дербес компьютер жеткізген. Нарықтың 65% осы компанияларға тиесілі. Бестікке Apple және заманауи техниканы пайдаланушылар саны да жыл сайын артып келеді. Өткен жылдың қорытындысы бойынша Қазақстанда 6-74 жас аралығындағы адамдардың 80% компьютер пайдаланады. Соңғы ақпарат. Қазақстан қор биржасындағы доллар құны 389 тенге 86 тиынға тең. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 390 тенгеге сатып алуға болады. Мендегі жаңалықтар легі осындай. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Ғазиза. Ары қарай хабарымызды шетел баспасөз беттерінде жарияланған маңызды мақалаларға шолумен жалғастырамыз. Арна қосылып болсын. Deutsche Welle Бразилияның мұнай төгілген жағажайларында әлдебір жәшіктердің пайда болғаны туралы жазыпты. Осы елдің солтүстіктегі жағалауының шылқылдаған мұнайдан зардап шеккеніне бірнеше аптаның жүзі болды. Жергілікті ғалымдар бұл жәшіктердің 1944 жылы суға батып кеткен неміс кемесіне тиесілі болуы мүмкін деген пікірде. Солтүстік Бразилия штатындағы жағажайды сейілдеп жүрген Карлос Тейшейра жұмбақ жәшікті байқаған екен. Теңіз құпиясын зерттеумен айналысатын маман мұндайды бұған дейінде көргенін айтады. Жәшіктер Бразилияның солтүстік шығыс жағалауының маңында былтыр қазан айынан бері пайда бола бастады. Бірақ бұл заттардың қайдан шыққанын білмейміз. Былтырдан бері шамамен 200-300 жәшікті көрдік. Бұған кеме апаты себеп болған шығар деген күдігіміз әлі расталған жоқ, дейді айранасыр болған зерттеуші. Қыркүйек айында дәл осы жағажайларға мұнай төгіле бастаған кезде жәшікке қызығушылардың қатары көбейді. Бұл кезде бұл қораптарды жіті тексерген Тейшейра өңделмеген шикі резенкенің тасымалданғанын анықтады. Ол жұмбақ жәшіктердің бірінен француздық үнді Қытай деген жазуды байқатты. Бұл аумақ оңтүстік шығыс Азияның 1924 жылға дейінгі бұрынғы отары болатын. Тейшейраның айтуынша, 1944 жылдың қаңтарында Жапониядан Еуропаға жол тартқан кемені одақтастар орта жолда басып алып Бразилияға жақын маңда батырып жіберіпті. Теріс ақпаратқа қарсы күресте факт-чекингті қалай қолдануға болады? Бұл туралы Project Syndicate басылымынан оқи аласыздар. Бүгінде әлем бойынша 200-ге жуық ұйым түрлі деректердің рас өтірігін тексерумен айналысады. Олардың көбі қоғамға түзетілген нақты ақпаратты ұсыну арқылы көпшіліктің санасында қалыптасқан қате пікірді өзгертуге болады деген ұстанымда, деп жазады басылым. Бірақ дұрыс деректермен толықтырылып түзетілген шынайы ақпаратпен танысқан адамдардың өз ойын өзгертеріне ешкім кепілдік бере алмайды. Алайда жүргізілген зерттеу жұмыстары мұндай деректерді тексеру қоғамның түрлі мәлімдемелерге қатысты көзқарасын өзгертуге әсер ететінін растады. Тіпті ұсынылған фактілер олардың ұстанымына қайшы келсе де ықпалы мол екен. Дегенмен белгілі бір деректерді тексеру нәтижесін жариялаумен шектелу аздық етеді. Бұл ретте ең алдымен қанша адамның теріс ақпаратпен танысқанын анықтау оңай емес. Екіншіден фейк ақпарат
ақпарат пен көңілден шығатын қисынды қисынсыз болжамдар өте көп. Сондықтан теріс ақпаратты түзеп, нақтылаудан бөлек факт-чекерлер, саясаткерлер мен дәстүрлі бұқаралық ақпарат құралдары мен тіпті әлеуметтік желілердің мүмкіндігін молынан пайдаланып, өзге де институттар мен күш біріктіргені дұрыс деп жазады мақала авторы. Мамандар сонда ғана бұл істің нәтижелі болатынын айтады. Тілшінің ойынша теріс ақпаратты теріске шығару арқылы жүйелік сипат алған мәселелерді де шешуге болады. Осылайша түрлі деректерді тексеруді ұйымдастырып, бұқаралық ақпарат құралдары мен үкімет және бизнес бүгінде кеңінен етек жайған осы бір жағымсыз құбылысқа тосқауыл қоя алады деп жазады автор. Мысыр билігі Луксордан табылған 30 көне ағаш саркофагтың бетін ашыпты. Олардың әрбірінде мумияланған қалдықтар бар деп хабарлайды CNN. Ежелгі дәуір жөніндегі жоғары кеңестің бас хатшысы Мустафа Вазири мұны ғасыр жаңалығы деп мәлімдеді. Мұндай құпия орынның алғаш рет табылғанына тоқталған ол, бұл жетістік ұзақ жылдарға созылған археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесі деп ерекше екпін түсірді. Табылған саркофагтарда ерлер мен әйелдердің және екі баланың мумияланған қалдығы шығыпты. Ғалымдар оларды ортатап өкілдері болуы мүмкін дейді. Қалдықтар түгелдей матаға оралыпты. Мамандар жерленгендердің жынысын қолдарының бүгілгеніне қарап ажыратқан. Саркофагтар күрделі өрнектер мен суреттермен безендірілген. Мұның ішінде Мысыр құдайлары мен иероглифтер, өлілер кітабындағы көріністер де бар. Саркофагтағы жазулар арада мыңдаған жылдар өтсе де өзгеріссіз сақталған ашық түсті мен ерекшеленеді. Ежелгі замандағы мысырлықтар ғаныш пен қызыл еменді және жұмыртқа араластырылған көгілдір ақықты қосып, табиғи бояу жасауды меңгеріпті дейді Мустафа Вазири. Мумиялар мен саркофагтар енді үлкен мысырлық музейге орналастырылады. Бұл ғимарат 2020 жылы ашылмақ. Сол кезде музейге келушілер ғасыр жаңалығымен кеңірек танысады. Жақан жаңалықтармен жалғастырсақ. Конго Демократиялық Республикасындағы ірі жол апатынан 30 адам жан тапсырды. Тағы 16-дан астамы түрлі жарақат алып ауруханаға жеткізілді. Белгілі болғандай, ішінде 100-ден астам жолаушы отырған автобус электр бағанаға соғылып өртеніп кеткен. Мамандар темір тұлпардың тежегіші істен шыққанын айтады. Жол апаты ел астанасынан 150 шақырым жерде тіркелді. Көлік Луфу қаласынан шыққан болатын. Оқиға орнына жеткен ел президенті ауруханада жатқан науқастардың жағдайын біліп қайтты. Бразилияның оңтүстік шығысындағы Белу-Оризонте қаласында жеңіл моторлы ұшақ апатқа ұшырады. Салдарынан үш адам мерт болып, тағы үшеуі жарақат алған. Оқиға Карлос Пратес әуежайының маңында болды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, Баия штатына қарай бағыт алған әуе көлігі автокөліктердің үстіне құлап, артынша өртене бастаған. Апаттың анық-қанығын анықтау үшін тергеу ісі басталды. Чилиде өткен аптаның соңынан бері жалғасып келе жатқан тәртіпсіздіктерден 11 адам қаза тапты. Бұл туралы Сантьяго мэрі Карла Рубилар мәлімдеді. Оның айтуынша 19 қазанда 3 адам қала сыртындағы дүкендердің бірін өртеу кезінде қаза тапқан. Тағы 8 азамат 20 қазан күні супермаркеттегі өрттен бақилық болыпты. Айта кетсек, елдегі жаппай ереуіл 14 қазанда басталған еді. Оған метро жалақысының қымбаттауы себеп болды. Кейін ереуіл соңы қақтығысқа ұласып, наразы жұрт сауда үйі мен автобустарды өртей бастады. Осыған байланысты Чили президенті бірнеше қалада төтенше жағдай жариялап, қоғамдық көлік жолақысының қымбаттауын тоқтатты. Ақштың Лос-Анджелес қаласындағы орман өрті өршіп барады. Соңғы мәлімет бойынша тілсіз жау тұрғын үйлерге дейін жеткен. Осыған орай жергілікті билік аумақтан тұрғындарды шұғыл эвакуациялауға кірісті. Өрт 16 гектар жерді тып-типыл еткен. Мамандар құны миллиондаған доллар тұратын ғимараттар өртеніп жатқанын айтады. Лапылдаған жалынды ауыздықтау үшін ондаған техника, оның ішінде тікұшақтар да жұмылдырылды. Апаттан жарақат алғандар мен мерт болғандар жайлы ақпарат түскен жоқ.
Израиль премьер-министра Биньямин Нетаньяху жаңа үкімет құралмады. Министрлер кабинетін құру мандатын оған ел президенті Раувен Ривлин тапсырған болатын. Бұл жұмысқа 28 күн уақыт берілген еді. Ақпарат көздерінің хабарлауынша міндетін атқаралмаған Нетаньяху енді бұл жұмыстан бас тартып отыр. Ал премьердің баспасөз қызметі жаңа үкімет құру тапсырмасын бұдан былай орталықшылардың көшбасшыларына тапсырылатынын хабарлайды. Алты жасар қызды ұрлап кеткен күдікті тәртіп сақшыларының құрығынан құтыла алмады. Полицейлер бұрын сотты болған 39 жастағы азаматты бейнекамера арқылы ізіне түсіп қолға түсірді. Ал Алматыда бірнеше көліктің қатысуымен жол апаты болды. Енді осы және өзге де оқыс оқиғалар алдағы топтамада. Ақтауда 6 жасар қызды ұрлап кеткен күдікті қолға түсті. Үй ауласында ойнап жүрген кішкентай қызды бейтаныс ер адам балмұздақ әперемін деп алдап алып кеткен. Оның қызды қолынан жетектеп бара жатқаны ауладағы дүкеннің бейне камерасына түсіп қалады. Қыздың қасында болған інісін тастап, өзін 200 метр жердегі зираттар маңына апарып зорламақшы болған. Ер адамның азғындық әрекетін сол маңынан өтіп бара жатқандар байқап қалады да, күдікті қашып үлгереді. Облыстық полиция департаменті шұғыл іздестіру жұмыстарын жүргізіп, оны қолға түсірді. 39 жастағы азамат бұрын алаяқтығы мен адам тонағаны және ұрлық жасағаны үшін сотталған екен. Признательные показания получены. Күдікті Ақтаудағы уақытша ұстау абақтысына қамалды. Ол барлық кінәсін мойындап отыр. Аталған дерек қылмыстық кодексінің 120 бабы 3 бөлігі бойынша Ақтау қалалық полиция басқармасына тіркелді. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары басталып кетті. Солтүстік Қазақстан облысына қарасты Қарақоға ауылында жеке тұрған үйдің ауласында тұрған 20 тонна шөп өртеніп кетті. Төтенше жағдай өткен демалыс күндері болған. Құтқарушылар оттың қора мен осы маңда орналасқан тұрғын үйге жайылуына жол бермеді. Тілсіз жауды ауыздықтауға екі арнайы техника жұмылдырылды. Мұнымен қоса мамандар 50 десте шөпті сыртқа шығарды. Бүгінгі күні қызыл жалынның себебі анықталып жатыр. Жалпы айта кету қажет, өңірде жыл басынан бері 553 өрт оқиғасы тіркелген. Онда 33 адам көз жұмды. Қарағандыда есірткі сатқан мектеп мұғаліміне қатысты сот отырысы басталды. Жарымжан балалар интернатының 24 жастағы дефектолог маманы сабақ бере жүріп, психотроптық заттар саудасымен айналысқан. Аташулы іс қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық сотта қаралып жатыр. Жас мұғалім аса әрі көлемде психотропты және есірткі заттарын сатып алу, сату, тарату және сақтау секілді қылмыстық кодекстің бірнеше баптарымен айыпталып отыр. Мұндай айыптармен ол 15 жылға дейін сотталуы мүмкін. Вещество, представленное на исследование, является... Ақберген Төлепбергенов өзінің қылмыстық әрекетін жүзеге асыру үшін интернет арқылы есірткі сатушылардан психотроптық заттарын тапсырыспен алған. Кейін интернет канал ашып, әлеуметтік желі арқылы оларды 7-10-12 мың теңгеден сатқан. Бұл туралы прескурантында жариялаған. Алматыдағы Құлжа трассасының бойында үш көліктің қатысуымен жол апаты болды. Куәгерлердің айтуынша, Lexus көлігі жүйткіп келіп, кептеліске тоқтамай, арнайы жолаққа шығып кетеді. Осы кезде қарсы беттегі науқас тасымалдаушы жедел жәрдем көлігіне бар жылдамдықпен соғады. Арнайы көлік аударылып, кептелісте тұрған Nissan Максимаға зақым тигізеді. Апат салдарынан зардап шеккен үш адам түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілді. Таразда мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған оңалту кешеніне қарақшылық шабуыл жасалды. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше қара бетперде киген белгісіз біреулер орталыққа баса көктеп кіріп, күзетшіні пышақпен қорқытқан. Артынан 53 жастағы қарауылды байлап, арнайы қорада тұрған 2 жылқыны ұрлапты. Бұл жануарларды мамандар мүгедек балаларды емдеу үшін пайдаланып келген. Ұсталған күдіктілер 22 және 23 жастағы Тараз қаласының тұрғындары болып шықты. Қазір олар кінәлерін мойындап, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Екеуді бұрын сотты болмаған, екеуді осы қаланың сауда үйлерінің бірінде жаңағы күзетші ретінде жұмыс жасап жүрген азаматтар болатын. Қылмыс жасалғаннан кейін екі басшылығы сатылып кеткен. Біз қабылданған шаралардың нәтижесінде бұл екі басшылығы сатылған жерін тауып алынды. Алған адамның жауапкершілігі де қарастырылды. Бұл мәселе бойынша қазір тергеу амалдары жүргізілуде.
Өскеменде жылу маусымы басталғалы бері екі адам естейіп зардап шекті. Оның бірі екі жасар бала. Бұл туралы қалалық өрт сөндірушілер басқармасы мәлімдеп отыр. Құтқарушылар жеке секторларды аралап, тұрғындарға ескерту қағаздарын таратып, пештердің орналасу тәртібін бақылап жүр. Олардың айтуларынша, көпшілік қарапайым сақтық ережелерін ескермеу салдарынан қауіпке өрне жаздайды. Қазір естеудің алдын алу үшін қалада газоанализаторлар орнату барысы да жалғасып жатыр. Айта кету керек, жыл басынан бері жер үйелері тарапынан өрт қауіпсіз ережелерін бұзуға байланысты 3,5 мың дерек тіркелген. Практически в каждом доме встречается. Әрбір екінші үйді өрт қауіпсіздігінің ережелеріне қарама-қайшы жайларды кездестіруге болады. Пеш құрылымындағы ақаулардың барлығына салғырт қарамау керек. Өйткені қаулап өрт шығу үшін немесе ұлы газ жайылу үшін соның өзі де жеткілікті. Ал Батыс Қазақстан облысында 183 мың абонент табиғи газдың қызығын көріп отыр. Жеке сектордағы газбен жылытылатын тұрғын үй иелері жылу маусымынан 42 айынан бастап кеткен рас. Газ жеткізуші компания мен өрт сөндіру қызметінің мамандары осындай үйлер тұрғындарына сақтық шаралары туралы жазылған 15 мыңдай жадынама таратқан. Ауа температурасы күрт өзгерген жағдайда газ пештеріне аса сақ болған жөн. Өйткені орнытылмаған жағдайлардың дені көп ретте тұрғындардың газ пештерінің жұмысына салғырт қарауынан болып жатады дейді мамандар. Ал 2018-19 жылдары жылыту маусымы кезінде облыс аумағында газдан уланудың 6 оқиғасы тіркеліп, 4 адам ажал құшқан. Жыл басынан бері облыс аумағында 453 өрт оқиғасы орын алды. Соның салдарынан 14 адам зардап шегіп, 6 адам қайтыс болды. Әсіресе өрттің шығу мекені болып, біздің тұрғын үй сектор болып келеді қазіргі таңда. Осы тұрғын үйдегі өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтау бойынша өрт оқиғаларын болдырмау мақсатында төтенше жағдайлар департаментінің тарапынан жүйелі түрде кең ауқымды үгіт-насихат жұмыстары жүргізілуде. Қостанай облысында тас жолға жүргізілген жөндеу жұмыстарының сапасы сын көтермейді. Жаңадан төселген асфальт бір айға жетпеу ойылып қалған. Биыл жоба бойынша Қостанай-Сарыгөл жолының 27-ші шақырымы орташа жөнделу тиіс еді. Бұл үшін қазынадан 1 миллиард 200 миллион теңге бөлінген. Қостанай қаласы мен Сарыкөл ауданына дейінгі аралыққа орташа жөндеу жүргізу 2 жыл бұрын басталған. Осы уақытқа дейін 100 шақырымға жуығы тегістелді. Соның биыл жөнделген 21 шақырымнан ақау шығып отыр. Осы жолдың жөнделуін 10 жыл күттік. Ал оның сиқымынау. Әр шақырым сайын 10-15 шұқыр бар. Не деген жауапсыздық? Елдің ақшасын осылай ысырап етуге бола ма? Анаугүні істеп атқанда мен тоқтап сұрадым мына жігіттерден. Мынау жол қалай, по какой технологии делается деп. Маған жігіттер айтты, евростандарт деп. Қайдағы евростандарт, уже мына салынған асфальт міне мынау. Уже ватка салып атыр уже. Жүргізушілер осылай деп дабыл қаққан соң тапсырыс беруші жақ комиссия құрып тексеру жүргізген. Мамандар жұмыс сапасына орайының қолайсыздық әсер еткен деп отыр. Айтуларынша толассыз жауған жаңбыр топырақты ылғалдандырып босатып жіберген. Сол жұмыстар қабылданған жоқ. Комиссия құрылды. Центр качествен бірге шығып, сол бәрі дефектілерді актылай шығардық. 25-ші қазаға шейін мердігер өз есебінен жөндеді. Яғни мердігер жаланы жаңбырға жауып, жауапкершіліктен құтылмайды. Кепілдік мерзімі біткенше кемшіліктің бәрін жоюға міндеттеледі. Данияр Султан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Шығыс Қазақстан облысының Шалғай ауылдарына апарар тас жолдар жөндеуден өтіп іске қосылып жатыр. Бұған әсіресе Қытаймен шекарадағы Жетарал ауылының тұрғындары ерекше қуанды. Бұрындары облыс тұрмақ аудан орталығына қатынау мұң еді. Енді міне түйткілдің түйіні тарқап жолға асфальт төселді. Ойшілік ауылына дейінгі 23 шақырым жолдың 15 шақырымы да орташа жөндеуден өткізілді. Барлығы бұл жұмыстарға нұрлы жол бағдарламасы арқылы 400 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Ауданда әлі де жөндеуді қажет ететін 154 шақырым жол бар. Олардың мәселесі де біртіндеп шешімін табады дейді жауапты мамандар. Өскеменнен Ақжарға дейін келу оңай, 12 шақырым мына ауылға жету өте қиын болатын. Таксилер жүрмейді, жолымыз шұңқыр-шұңқыр. Халықтың арман тілегі мінекей биыл іске асты. Жолымыз тегіс тақтайдай, ауылымыздың орталығына тұңғыш рет асфальттанды бір көшенің. Осы анализамыз. Келер жылдарға енді ойшілік жолдың қалған учаскесі бар, яғни 4-5 шақырымдай. Оған енді бюджеттік өтінімдер облыстық басқармаға өткізілді.
келесі жылдың тізбесіне енгізілді. Енді қаражат республикалық облыс бюджеттерден бөлінген жағдайда жұмыстар жоспарланатын болады. Кенді назарларыңызға мәдениет жаңалықтарының топтамасын ұсынамыз. Арна қосылып болсын. Жастар театры 13-ші маусымның шымылдығын түрді. Елордалық өнер ордасының репертуарында 50-ге жуық қойылым бар. Олардың барлығы көрерменнің көзайымына айналып, көптеген фестивальдерде үздік атанған. Театрдың жаңа маусымы Уильям Шекспирдің «Асауға тұсау» комедиясымен ашылды. Бізде биылда «Асауға тұсау»мен ашып отқан себебіміз, әрине Шекспир әлем білет, әлем деңгейде. Бұл айтқанда көрерменнің сұрауы деп біліп отырмыз. Бұл айтқанда сағынышпен көретін спектакль. Көптеген халықаралық фестивальдер болсын, республикалық фестивальдер болсын, осы жақтан қанжығасының гран-приді көбірек алған спектакльдеріміз бірі. Бүгінгі біздің идеологиямыз осы театрға шақыру мақсатында, бұлайтқанда біз бүгін ешқандай билет сатылымға қойған жоқ, бәрін тегін шақырып жатырмыз. Ол дегеніміз осы қаламыздың мәдениетін дамыту. Жастар театры 2007 жылы Әбіш Кекілбаев пен Шыңғыс Айтматовтың «Шыңғыс қан» қойылымымен ашылған болатын. Ал режиссер Нұрқанат Жақпайдың «Асауға тұсау» комедиясы репертуарға 2013 жылы қосылып, театрдың ең үздік қойылымдарының бірі атанды. Маусым ашарда сахна төрінде Дәурен Серғазин, Әділ Ахметов, Айнұр Рахипова мен Азамат Есқұлов сынды талантты актерлер өнер көрсетті. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейінде суретші-иллюстратор Гүлфарида Жаниярованың жеке көрмесі ашылды. Экспозиция кескіндемеші, дизайнер, қуыршақтар жасау шебері және костюмдер бойынша суретші Гүлфариданың көпқырлы шығармашылығымен таныстыра. Түрлі техниканы, әдіс-тәсілдерді және материалдарды пайдалана отырып, автор қуыршақтардың әртүрлі бірегей бейнелерін, сондай-ақ гүлдер мен бояулардың көптігімен ерекшеленетін көркем суреттерді жасайды. Олардың арасында натюрморттар, пейзаждар, портреттер мен гүл композициялары бар. Менің көрмем, менің махаббатым қуыршақтар, гүлдер және мейірімді ертегілер деп аталады. Қуыршақтар үнемі менің қасымда, мен сұлу әйелдер мен жарқын түстерді жақсы көремін. Әр қуыршаққа шамамен бір ай уақыт жұмсалады. Қандай болмасын қуыршақты жасамас бұрын, оның киетін киімінің тарихын, яғни қай заманға сай екенін жақсы білуің тиіс. Сәйкесінше қуыршақ жасау үшін сен мүсінші, суретші, тігінші, тіпті етікші бола білуің керек. Өйткені мен әр қуыршақты аяғына киілетін жамауларына дейін жасаймын. Осы айтылғанның бәрін бітіргенше бір ай уақыт өтеді. Көрменің негізгі мақсаты автордың көп жылдық еңбегінің жетістіктері мен нәтижелерін көрсету ғана емес. Сонымен қатар қуыршақтар жасау шеберлігі, қуыршақтар өнерін ілгерілету арқылы отбасылық дәстүрлер мен құндылықтарды қолдау дейді ұйымдастырушылар. Айта кетейік, экспозиция қазан айының соңына дейін жалғасады. Ресей ғылым және мәдениет орталығында Лермонтов versus Шевченко атты ақындар сайысы өтті. Байқаудың ерекше форматы оқушыларға классиктердің шығармаларын заманауи интерпретацияда рэп және хип-хоп элементтерін қоса отырып ұсынуға мүмкіндік береді. Это уже не первый батл, не последний. Бұл батл бірінші рет өтіп отырған жоқ. Бұған дейінгі байқау Александр Пушкиннің 220 жылдығына орайластырылған болатын. Бүгін болса біз екі бірдей ғұлама Шевченко мен Лермонтовтың шығармашылығына шолу жасап отырмыз. Шараның маңызлығы биыл қос автордың да туғанына 205 жыл толуында. Батылда бағын сынауға келгендердің өнерін орталықтың мәдени бағдарламалар үйлестірушісі Ольга Скальчук пен актер, ақын, режиссер Вадим Халиков бағалады. Встречаются такие случаи, когда маленькие дети. Берілген материалды балалар жақсы түсінетінін атап өту керек. Өйткені кейде тіпті ересек адамның өзі не айтып тұрғанын білмейді. Ал кейбір кездерде балалар материалды жан дүниесімен сезініп жеткізеді. Сондай қатысушыларды тыңдап отырып, ерекше әсерге бөленесің. Доданың жеңімпаздары болып Гретта Огер, Ростислав Меленков пен Артур Баталов шықты. Олар енді байқаудың желтоқсан айында өтетін ақтық мәресінде өнер көрсетеді. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 24-ші қазан күні Станиславский атындағы мемлекеттік драма театрында «Разговор которого не было» қойылымы өтеді. 24-ші қазан күні Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры «Тұрандот» спектаклін ұсынады.
24-ші қазан күні Ақмола облыстық орыс драма театрында «Письма к папеньке» қойылымы өтеді. Хабарымызды жалғастырамыз. Алматыда бокстан жасөспірімдер арасындағы халықаралық турнир аяқталды. КСРО спорт шебері Абдрашет Абдрахмановты еске алуға арналған жарыс бір аптаға созылған болатын. Қырғызстан мен Өзбекстан және еліміздің әр бұрышынан келген үміткерлер бірнеше салмақ дәрежесінде бақсынады. Турнирдің үздік боксшысы атанған Дәуіт Молахасановты бөле жара айтсақ болады. Тараздық талантты боксшының болашағы зор дейді мамандар. 43 келі салмақта шаршаланға шыққан Дәуіт финалда Ернұр Пернебектен басын түскен еді. Сол сияқты өз салмақ дәрежелері бойынша жеңімпаз атанған Бегарыс Нұрмұхан мен Сәкен Ермек және Барысхан Сапарбай мен Мадияр Бексултановтардың да келешегі жарқын деп білеміз. Осы жарыста озы шапқандар ұлттық құрама сапына шақыртылып, байрақты бәсекелерде ел намысын қорғайды. Европадағы еңірі сауда қылғаламы күн электр станциясы жұмысын бастады. Ол Францияның оңтүстігінде орналасқан станция 47 мың фотоэлектрлік панельдерден тұрады. Олар тас өндіретін карьердің орнында пайда болған жасанды көлдің бетін жауып жатыр. Бұл панельдер 10 мыңға тарта адамды электр энергиясымен қамтамасыз етуге қауқарлы. Айта кеткен жөн, әлемдегі ең үлкен суда қалқымалы күн электр станциясы Қытайда орналасқан. Мұнда панельдер 120 футбол алаңы сыйып кететін ауданда алып жатыр. Европаның басқа ешбір елінде мұндай станция жоқ. Негізі бұл жақсы идея. Өйткені бір ғана Францияны алатын болсақ, біздегі жасанды көлдер мен дамбалардан жылына 10 гигаватт электр энергиясын өндіруге болады. Осыны қолғалсақ, судағы электр станциялары 3 миллионға жуық үйге қызмет көрсететін еді. Перулік зоологтар теңіз арыстандарының алты баласын тынық мұхитына жіберді. Ал осы уақытқа дейін олар тәлімбақта өсірілепті. Кезінде біреуі жеке үйдің ауласынан, енді бірі яхта клуба аумағынан табылған екен. Мамандардың айтуынша, жануарлар кішкентай кезде аналарынан айырылып қалған. Оларға қажетті ем-дом көрсетілген. Тіпті аңға шығып қоректену жағы да үйретілген екен. Енді жануарлар табиғи ортада өз бетімен өмір сүріп, азығын табуға дайын болғандықтан еркіндікке жіберілді. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпаратқа қосылу болсын.